Жыл сайын екі ел кәсіпкерлері бас қосатын көрмеде бұл 160-тан астам кәсіпорын өнімдері қойылған. Бұл қатысушылар сан артқан елімізден Ақтөбеден өзге Астана, Алматы қалалары мен оңтүстік Қазақстан облысы қатарға қосылса, көрші елден Челябі, Самара қалаларының кәсіпкерлері өнімдерін әкелген. Биылғы көрмеде 160-қа жуық кәсіпорын қатысуда. Қазақстан және де Ресей Федерация жағынан барлығы да бұл көрмеге қатысып қана қоймай, өздерін әрі қарай келісім шарттар жүргізу арқылы, келіссөздер жүргізу арқылы жұмыстарын және бизнестерін одан әрі кеңейтуге үлес қосуға келіп отыр. Қазақстан мен Ресей арасындағы экономикалық, ғылыми-техникалық, қоғамдық ынтымақтастықтарды нығайту 14-ші рет өткізіліп отырған халықаралық көрменің басты мақсаты. Шара шеңберінде Ақтөбе мен Орынбор облыстары арасындағы сауда-экономикалық қатынастарды нығайту, бірлескен бизнес жобаларды жүзеге асыру мәселелері талқыға түседі. Мамандардың айтуынша, төл теңгеміздің девальвацияға ұшырауынан кейін біраз шығынға батқан өңір кәсіпкерлеріне бұл көрме үлкен мүмкіндік береді. Экономикалық, әлемдік экономикалық жағдайға байланысты бәрімізге мәлім, қазақстандық теңге мен Ресей рублінің паритеті бұзылып, соның арқасында әрине Ресейдің тауарлары бағасына қарағанда біздің Қазақстанда Ақтөбеде шығарылатын тауарлардан бағасы жағынан төмендеу болып кетті. Соның әсерінен көптеген Ресейдің тауарлары біздің Ақтөбе облысына келіп, бұл Ақтөбедегі жергілікті өндірушілерге шамалы қиындық туғызды. Қазақстандық теңге мен Ресей рубль сомының паритеті қазірден өздеріңіз байқап отырсыздар, бұрынғы 1:5 қатынасқа көтеріліп жақындап келатыр. Бұл да болса әрине біздің жергілікті кәсіпкерлердің тауарының өндіруінің өте жақсы септігін тигізеді. Ал Орынбор облысының сауда өнеркәсіп палатасының президенті Олег Авдеев екі ел кәсіпкерлерінің арасындағы серіктестік байланыс қалыпты жағдайда дейді. Это был, в принципе, шок для наших предпринимателей. Қазақстан теңгесінің құлдырауы сіздің кәсіпкерлерге әсер етсе, біз рубльдің құнсыздануынан зардап шектік. Рубльдің теңгеге шаққандағы бағамы өзгергенде қазақстандықтар бізге келіп, өнімдерді жаппай сатып алып жатты. Дегенмен, халық қазір басылды. Екі жақтың арасындағы серіктестік бұрынғы қалпына келе бастады. Көрмеге машина жасау, мұнай газ өнеркәсібі, энергия мен ресурсты үнемдеу, құрылыс индустриясына қатысты компаниялардың өнімдері қойылды. Медицина және білім саласы бойынша қызметтер де ұсынылды. Ресей мен өңіріміздің арасында 300-ге жуық бірлескен кәсіпорын жұмыс жасайды. Олардың біздің облысымыздың экономикасына берер зор. Төл теңгеміздің құлдырауымен Ресей рублінің артуына байланысты бизнес саласында жаңа жоспарлар құрылып, келісімшарттар жасалатын болады. Еуропа-Азия шекарасын ынтымақтастық 14-ші Қазақстан Ресей халықаралық көрмесі 25-ші қыркүйекке дейін жалғасады. Көрме барысында Қазақстан мен Ресей туристік операторларының қарым-қатынастары мен Орынбор клиникаларының мүмкіншіліктері, сондай-ақ екі елдің мал дәрігерлік қызметі мәселелерде тілге тиек болады. Ал халықаралық көрме келесі жылы Орынбор қаласында өтеді. Әсел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік.